Әлемде 21 елде коронавирустың беті қайтыпты. Бірі Қазақстан, сырқаттану 21%-ға төмендепті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі. Жақсы сөз жарым ырыс деген. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарын топтаймыз. Сіздермен бірге тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Бірлік бар жерде тірлік бар. Президент Қазақстан Халқы Ассамблеясының жаңа мақсат міндеттерін белгіледі. 13 мердігер аймақ жолдары сапасына жауапты. Кербұлақ ауданында көшпелі кеңес өткізілді. Ниет болса қолдау табылады. Атамекен Жетісу микроқаржы ұйымы аптада алғашқы несиесін табыс етті. Тарихты түгендеу есті ұрпақ парызы. Кербұлақ ауданында Сәмен Батыр Дөненұлының музейі ашылды. Жылына 60 мың шақыртуға шығып, 10 мыңдай адамды құтқарады. 19-шы қазан құтқарушылар күні. Сақ болыңыздар, «Кальмар ойыны» сериалы жас өспірімдерге кері әсерін тигізе бастады. Береке басы бірлікте. Аптада ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев тағы бір мәрте қаперге салды. Жалпы ұлттық бірлік қуатты мемлекет болудың басты кепілі деді. Қазақстан Халқы Ассамблеясының кеңейтілген отырысында сөйлеген сөзінен ескертті. Ассамблея ел бірлігін нығайта түсетін құрылым, этникалық топтарды қорғауға және олардың мүдделерін ілгерілетуге бағытталған деген пікірлер жаңсақ, іріткі. Ермеуге шақырды. Әлемдік тәжірибеде сабағалар мысал көп. Этникалық факторлар, ұлтаралық қатынастар, түрлі қақтығыстар ошағына айналды. Сақ болу керек. Және достық үйлері әр өңірде бар. Көбіне көп ғимараттары мәжілістер мен салтанатты жиындар өткізетін орындарға айналды. Тоқаев тоқтатуды талап етті. Бұл залдарды Қазақстан Халқы Ассамблеясының ресурстық орталықтары мен жобалық кеңселеріне айналдыруға тапсырма берді. Көп айтты, дөп айтты. Бір тұтас қоғам ғана тұрақтылыққа негіз. Қоғамға, мемлекетке қарсы арандатушылықтарға жол бермеу шарт деді. Мы приняли очень хороший закон. Біз бейбіт жиналыстар туралы өте жақсы заң қабылдадық. Кім не айтса да, бұл демократияны дамыту жолындағы маңызды қадам. Бейбіт жиналыстар мен демонстрацияларға ешкімде кедергі келтірмейді. Онда бәрі жазылған, ресми рұқсат алу қажет. Бұл жиналыстар, демонстрациялар хабарландыру режимінде де өткізіле алады. Бірақ осынау болмашы талапты кейбір азаматтар бұзуға болады деп есептейді. Осы тектес әрекеттерге құқықтық баға беріледі. Бас прокуратураның міндеті азаматтарымызға осы заңда түсіндіруді жалғастыру, ал барлық құқық қорғау органының міндеті қоғамдық тәртіпті заңдамаға сәйкес қолдау. Бұдан бөлек алқалы жиында бейбітшілік пен келісімді нығайту үшін азаматтық қоғам институттарын барынша қолдау керектігі де сөз болды. Өйткені ұлтаралық бірлік тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында шешуші рөл атқарды деп атап өтті президент. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі этносаралық қатынас саласына жүйелі сараптама жүргізіп жатыр. Оған қоса министрлік қандай да бір кикілжің туындаған жағдайда тиімді әрекет жасаудың әдіс-тәсілдерін айқындайды. Барлық деңгейдегі әкімдер ұсынымдарды сапалы орындауға тиістеді мемлекет басшысы. Қазақстан халқы ассамблеясын одан әрі дамыту. Ассамблеяның қоғамдық құрылымдары ауқымды этносаралық коммуникацияға жол ашуы керек. Республикалық аналар кеңесінің құрылуы осы бағыттағы маңызды қадам. Бұл кеңес еліміздегі бірлік пен татулыққа негіз болып отырған құндылықтарды жастардың санасына сіңіруге атсалысады. Халқымызда отан отбасынан басталады деген аталы сөз бар. Ұрпаққа отбасында дұрыс тәрбие беру айрықша маңызды міндет. Этносаралық келісім экономикаға және адамдардың әлеуметтік жағдайына тікелей әсер етеді. Осыған байланысты Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік органдар мен Қазақстан Халқы Ассамблеясына бірқатар міндет жүктеді. Бұл ретте қоғамдық келісім мекемелері қызметкерлерінің жалақысын көбейтуді тапсырды. Әрі республикалық аналар кеңесіне де жан-жақты қолдау көрсетілуі тиіс деді. Президент этносаралық шиеленістер мен қақтығыстарға әкеліп соғатын әлеуметтік мәдени оқшаулануға қатысты қатерлерге тоқталды. Такая тенденция может воспрепятствовать
Бұл үрдіс этникалық топтардың Қазақстан қоғамына толық интеграциялануына кедергі келтіруі мүмкін. Мұндай күрделі әрі проблемалы жағдайлар туралы ашық айтылуы керек деп ойлаймын. Бұл проблемаларға көз жұмуға болмайды. Әйтпесе бұл келеңсіздікке әкеп соқтыруы мүмкін. Және туындаған мәселелерге шынайы баға бере алмаймыз. Мемлекет этникалық топтардың әлеуметтік, экономикалық интеграциялану саясатын жүргізіп, осы негізінде кез келген шиеленістің жанжалға ұласпауы үшін алдын алатын ерекше атап өткім келеді. Мұндай жанжалдардың бәрі теріс пиғылды арандатушылардың ісі екенін жақсы білеміз. Ондай арандатушылармен күресеміз және оларға аяушылық болмайды. Кеңейтілген отырысқа Алматы облысының әкімі Аман Тақапбасұлы онлайн қатысты. Облыста 68 этномәдени бірлестік тіркелген, оның 25 облыстық, 43 филиалы аудандар мен басқа қалаларда орналасқан. Президент көтерген мәселелер тұрғыны тығыз орналасқан мегаполис үшін өте маңызды. Өңір саясатын дұрыс жүргізу барысында барлық ұлт пен ұлыс береке мен бірлікте өмір сүріп келеді. Сондай-ақ Қазақстан халқы ассамблея жастары орман алқаптарында 2 миллиард ағаш егуге және елді мекендерде 15 миллион көшет отырғызуға белсенді қатысатынын жеткіз. Президент жастар саясатының өзектілігіне мән бере отырып, ассамблеяның кезекті сессиясын осы тақырыпқа арнауды ұсынды. Әзиза Ғазезқызы, Алмат Хамид, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Тұрақтылық тұрақты дамуға іргетас. Қазақстан әлемдік індет дағдарысын еңсере бастады. 9 ай қорытындылары толымды, көңілге қонымды. Аптада Асқар Мамин президентке есеп берді. Нақты сектордағы тұрақты өсім 3,5%. Карантин шараларының жеңілдеуі экономиканың қайта өсуін үдетті. Ақпарынша өңдеуші өнеркәсіптегі өндіріс көлемі 5-7%-ға артыпты. Құрылыс 9-7%-ға ұлғайыпты. Жыл басынан 10,4 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліпті. Мемлекеттік бағдарламаларда жүйелі жүзеге асып жатыр. Бірі ауыл ел бесігі. Аптада үрдісі үкімет отырысында қаралды. Бағдарлама 2019 жылы басталған. Мақсаты белгілі. Ауыл өмірін жақсарту. Болашағы бар деген 3561 елді мекен тізімделіп, дамыту қолға алынғантын. Ауыл ел бесігі жұмыспен қамтудың жол картасы, нұрлы жер, нұрлы жол бағдарламалары жұмылдырылды. 2019-2020 жылдарда 618 миллиард теңге жұмсалды. 12 мың жоба жүзеге асты. Өміршең бағдарлама алдағы 5 жылға тағы да 800 миллиард теңге бөлінбек. 2025 жылға дейін 10 мың шақырым ауыл аралық жолды, 12 мың шақырым инженерлік жүйелерді жөндеу, 5 мың мектепті модернизациядан өткізу сынды ауқымды міндеттер атқарылмақ. Кезекті биікті еңсеру алдында алдыңғы меженің орындалуын қорытып алуда шарт. Премьер-министр, ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиевті және Павлодар, Қостанай, Алматы облыстарының әкімдерін тыңдады. Амандық Баталовтың айтуынша, аймақтағы 41 елді мекенде 55 жоба жүзеге асырылып жатыр. Орындалысы тұрақты бақылауында. Оның ішінде дүние шақтыру комплексі 1500 орынға арналған 3 мектеп, 5 мәдениет үй және 13 әлеуметтік объектілерді және 124 километр жолдар 59 су жүйесі жөндеуден өтетін болады. Барлық 55 жоба бойынша конкурстық рәсімдер өткізілді және жұмыс басталды. Оның ішінде 4 жоба аяқталды. Қазіргі кезде мердігерлердің қатысуымен бірнеше кеңес өткізіліп, объектілерді толық аралап тұрмыз. Құрылыс барысында бақылауда ұстап отырмыз. Жыл соңына дейін бөлінген қаражат толығымен игеріледі, объектілер іске қосылады. Төбеге әкеп ту тігіп той мереке етіңдер, алалы болмай аузың ынтымақ қылып бекіңдер. Жамбыл бабаның сөздері. Береке бірлікті ту еткен ақын, биыл туғанына 175 жыл. Мерейтойлық іс-шаралары да ұлтты ұйыстыратын тағылымдық мақсат мазмұн арқалауы шарт. Аптада Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев осылай деді. Мемлекеттік комиссияның кезекті отырысын өткізді. Жоспарлы жұмыстарды саралады. Жоғары деңгейде өткізілуін қамтамасыз етуді тапсырды. Айтулы оқиға елдік айшықталсын, бірлік ұлықталсын, мұрасы насихатталсын деді. Тоғатері той көпке салсын ізгі ой.
55 республикалық 42 аймақтық шара жоспарланған. Мәдениет және спорт, білім және ғылым министрлерін тыңдады. Жамбыл және Алматы облыстарының әкімдері ақпар берді. Амандық Баталып, Жамбыл тойы ел тойы екендігін айтты, баяндады. Өмірбаяндық фильммен ақын жинақтары жарық көруіне жетсулықтар белсене үлес қосты. Жамбыл атты ауыл мен көшелер жөнделді. Ал Жыралы батындағы мұражайға биыл республикалық мәртебе берілмек. Құжаттар рәсімделіп жатыр. Жамбыл ізімен атты халықаралық экспедиция құрылды. Қырғызстан мен Ресейге аттанбақ. Қазақстан жазушылар одағымен бірлесіп 30 томдық Жамбыл әлемі кітабы жарыққа шықты. Алдағы уақытта халықаралық ақындар айтысы мен республикалық конференциясын өткізу жоспарымызда бар. Мерейтой аясында жұмыстар тағы да жалғасын табады. Жол азабы, көр азабы. Қазір ұмыта бастадық. Жолдар заманға сай жаңарып, жаңғырып жатыр. 2025 жылы Алматы облысында жақсы жолдардың көлемі 99%-ға жеткізілмек. Аймақта бұл жауаптыс 13 мердігер мекемеге жүктеліпті. Мақсат міндеттері аптада облыс әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқовтың төрағалығымен өткен көшпелі кеңесте талқыланды. Басқосуға Қазавтожол акционерлік қоғамының өкілдері мен салаға жауаптылар қатысты. Нақты қаралған мәселенің бірі қысқы жолдар күтімі. Кербұлақ 9 жолдың торабындағы аудан Алматы, Өскемен, Сарыөзек, Көктал, Қорғасқа бағыт алған көлік осы аймақ арқылы өтеді. Республикалық маңызы бар жол торабында әсіресе қыс кезінде қиын. Қар қалың түсіп, боран ұйтқығанда Алтынемел, Арқарлы асуларында көлік қозғалысы шектеледі. Былтыр бір айда 80 адам қар құрсауында қалып қойған, ал аудан бойынша бір қыста 43 рет жол жабылу жағдайы тіркеліпті. Таулы аймақ тұрғындары үшін жылдағы жауыр болған мәселені мамандар биыл болдырмаймыз дейді. Қар басталған кезде жаңағы ПГМ дейді, противогололедный материал дейді, енді соны қосып, сол шашып отырамыз қар жауған кезде, алдын ала шашып. Бұл жерде бізде бір 10 деу қызмет істейді. 10 деудің ішінде Сарыөзек Көктал жолын және Алматы Талдықорған жолын 18-ші жол пайдалану бөлімі көрсетеді. Ол жан Кербұлақ ауданында облыстық маңызы бар автомобиль жолдары 270.6 шақырым. Қысқы күтіп-баптау жұмыстарына Балқаш жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Алдағы жауапты кезеңге 19 бірлік техника тайғаққа қарсы инертті материалдарды әзірлеу үстінде. Қар қалың басатын аса қауіпті деген Қорғас, Қоғалы, Көксу, Қарабұлақ жолдары мен Онжас, Аралтөбе, Майтөбе елді мекендері. Аталған ауылдарда қыстан қысылмай шығу үшін техниканың жетіспеушілігі де мәселе дейді мамандар. Табиғат тосын мінез танытқанда олардың тосылып қалатындары да содан екен. Саладағы мәселелердің бірқатары облыс әкімінің орынбасарына баяндалды. Жеңіс Тұяқов жауаптыларға күтіп-баптау жұмыстарына қазірден кірісу қажеттігін айтты. Потому что обращение было со стороны жителей. Мы анализ сделали по обращениям. Біз сараптама жасадық. Әсіресе таулы аймақтағы тұрғындар тарапынан сұраныс, талаптар түсіп жатыр. Жолға шығып біттеген жеріне жете алмай қалып жатқан жағдайлар былтыр өте жиі кездесті. Азаматтарымыз қауіп құрсағында қалып қойып жатты. Биыл енді сол олқылықтарды болдырмау үшін қазірден техника, мамандарды, кезекшіліктерді сақадай сай әзірлеп қойыңыздар. Облыс әкімінің тікелей тапсырмасы. Жиынға жолға жауапты мердігер мекеме өкілдері тегіс қатысты. Саладағы сан жылғы мәселелер айтылып, шешу жолдары қарастырылды. Жалпы биыл аудандағы республикалық маңызы бар автокөлік жолының қысқы күтіміне 92.7 миллион теңге бөлінген. Қаражат жеткілікті. Техникамызды майлап, құрал саймандарымызды сайлап, қысты қиындықсыз өткеруге тырысамыз дейді сала жауаптылары. Қалыпты аймақтар 10 километр, 58-67 километр арасында жақтарда қалыпты аймақтар өте көп. Сол бойынша біз қазіргі таңда осы жұмыстарды бастап жатырмыз. Енді келесі жаңағы кеген жақта бізде жоспарда тұр. Сонымен қатар Шарал Достық, өздеріңіз білесіздер, Достықтың маңайында Жалаңашкөл, сол жақта қыс өте қалың болады, қары. Сол жақтарға тағы да барып осындай жұмыстар жалғасатын болады. Алматы облысында автокөлік жолдарының жалпы ұзындығы 9634 шақырым. Алдағы жауапты кезеңде бұл күре жолдарға 13 мердігер мекеме қарайды. Камшат Мұхамеджан, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан.
Қазан қарайласы бақтыр, ауарайын айтам, әзірге жылылау, әйтсе де алғашқы қара суықтар жылыту маусымына дайындықта шалалықтар барын ашып берді. Кей аудандарда, кей әлеуметтік нысандарда сұйық отын жеткізілуі талапқа сай емес. Тиісінше ғимараттарды жылытуда кемшіліктер бар. Мониторинг жасалыпты. Нақты тізім облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың алдында жатыр. Аптада аудан қалалар әкімдіктерімен жиын өткізді. Ескерту жасады. Бұл қатарда Ақсу, Алагөл, Кербұлақ, Қарасай мен Жамбыл аудандары бар. Жауапкершілік арттыру талап етілді. Топительный сезон. На объектах образования дети должны учиться. Әлеуметтік нысандардағы сұйық отын және көмір тапшылығын жою керек. Әсіресе мектеп пен ауруханалар жылумен қамтылуы шарт. Мектеп оқушылары және науқастар бір қалыпты температурада отыру керек. Қазір халықты көмірмен қамту мәселесі өзекті. Аталған проблемаларды болдырмау мақсатында аудан жауаптылары жұмыс жасаңыздар. Сонымен қатар вакцинация жұмысын ілгерілетіңіздер. Өміріміздің білім ошақтары санитарлық талаптарды сақтап, коронавирустық инфекцияның таралуын алдын алыңыздар. Ниет болса қолдау табылады. Талдықорғандық Әбиден Әбіштің тірлігі айғақ. Бастау бизнес оқу курстарын тәмәмдәді. Бизнес жоспар жасады. Есеп қисабы оң. Бастысы кіріске алып сатарлықпен емес, таза еңбекпен жетуді жоспарлапты. Қымыз өндірмекші. Осынысы ұтымды танылды. Атамекен Жетсу микроқаржы ұйымының алғашқы несиесіне ие болды. Құлақтандыра кетелік шағын несиелерге бюджеттен 2 миллиард теңге бөлініпті. Әзірге 253 адам құжаттар жинастырып жатыр. 150 өтінім қаралу үстінде. Ескерте кетер жайт, бұл қолдауға бастау бизнес жобасынан өткендер ғана үміткер бола алады. Атап өтерлігі, ауылдық жерлер үшін несие көлемі 7,2 миллион теңге көлемінде, ал қалалықтар 18,9 миллион теңгеге дейінгі қаражатқа қол жеткізе алады. Әбиден Әбдеш 10 жылдай саудагер болған. Соңғы бір жыл ауыл шаруашылығымен айналысуды жөн көрді. Жылқы өсіруді қолға алды. Оннан аса ірі қарасы бар. Бие сауып, қымыз сатып, табыс тауып жүр. Сұраныс жоғары дейді шаруа. Күніне 20 литр өнім алады. Кәсіпкер қамбарата кәсібін ары қарай дөңгелету үшін облыстағы микроқаржы ұйымынан 5 миллион теңге несие алды. Мен 4 бие, 4 құлын, 5 тай алып, арғартай бизнесімді дамытқал жатырмын. 5 миллионы бір жылге дейін дем алып, не ақысын алмайды, 5 жыл келер жылдан бастап, төлемін керек болып тұр, ол маған өте жеңілдік болып жатыр. Енді арғартай қымызды көбейтіп, мал басымды көбейтіп, бизнесімді жоғарлатайын деп жатырмын. Талап бойынша бұл несен алғандар бір жылдан кейін ғана төлем жасайды. 12 ай уақыт кәсіптерін бастап, істерін кедергісіз жүргізеді. 6% мөлшерлемесімен 5 жылға беріледі. Ауыл шаруашылығы үшін 7 жыл. Кепілдікке Алматы облысындағы кез келген нүктесіндегі жылжымайтын мүлік, техника және тағы да басқалары қабылданады. Басты шарт – бастау бизнес оқыту жобасынан өтуі тиіс. Жалпы облыста жас кәсіпкерлер курсын меңгерген 16 мыңнан аса тұрғын бар. Қазір олардың әрқайсысы осы мүмкіндікті жіберіп алмауға тырысып жатыр. Бүгінгі таңда микроқаржы ұйымына 253 өтінім берілген, оның 150-і жаңағы жұмысқа алынып қарастырылу барысында 8 өтінім бойынша 10 шешім қабылданған. Бүгінгі таңда бірінші несиені беріп, Талдықорған қаласында қымыз өндіру мақсатына беріліп отыр. Жеңілдетілген қаржы ауыл аймақ үшін 7,2 миллион, қалада 18,9 миллион теңгеге дейін беріледі. Атамекен Жетсу шағын несиелендіруге 2 миллиард теңге бөлінген. Бұл шамамен 500-ге жуық кәсіпкерді қолдап, мыңнан аса жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік бермек. Микроқаржылық ұйымнан төмендетілген несие алам десеңіз, шалғай жатқан аудан мен қаладан облыс орталығына келудің қажеті жоқ. Әр аудан қаладағы Атамекен кәсіпкерлік филиалына мамандарына жүгінсеңіз болады. Яғни олардың барлығы сізге қажетті ақпаратты береді. Талдықорғанға тек өтінім қабылдап, мақұлданған жағдайда ғана келіп, қаражатыңызды алып кетсеңіз болады. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Кәсіпкерлікті қолдау көкжиегі кең, бір парасы жер жанаты Жетісу жобалар байқауы. Дәстүрлі, негізінде жастарды демеуге мән беріледі. Биылда ұсыныстар іріктеле келе, идеялы деген 10 жас кәсіпкерге сенім танытылды, ақшалай сертификаттар табыс етілді.
Фарида Итова алакөлдік жас кәсіпкер. Ұзақ жыл әлеуметтік шағын наубайхана ашсам деп жүрген. Арманы көп күттірген жоқ. Жер жаннаты Жетісу байқауын естіп, бірден қатысуға бел буған. Енді жоспарым жүзеге асатын болды, дейді ол. Я благодарна организаторам проекта «Жер жанаты Жетісу». Жобаның ұйымдастырушыларына көп-көп рахмет айтамын. Біздің өз мүмкіндіктерімізді ашуға жағдай жасағаны мені қуантып отыр. Жалпы менің жобам ол шағын әлеуметтік наубайхана ашу еді. Сол арқылы мен біздің Лепсі ауылындағы нанмен қамтамасыз ету мәселесін шешкім келеді. Ас атасы нан демекші, нан үнемі сұраныста. Қоғамдық келісім мекемесінің жер жаннаты Жетісу байқауы Алматы облысында былтыр басталған. Сол кезде ақ Жетісу өңірінің жас кәсіпкерлерінен 85 жоба ұсынылған. Үздік деген оны 500 мың теңге грантқа ие болды. Соның арқасында өңірде тау шаңғы жарақтарын жалға беру, түрлі киім кешек тігетін ателье, жиһаз жинау, кондитерлік цехтар мен басқа да ұстаханалар ашылды. Ал биыл бұл байқауға ауыл жастарынан 30 бизнес жоба ұсынылған. Қазылар шешімімен оның 10-ы үздік деп танылып, салтанат түрде сертификаттары табысталды. Биылғы байқаудың нәтижесінде қосымша үздік деп танылған 10 жоба жеңімпаз атанды. Жас келсе іске деген қанатты сөз бар. Аталған жобалар байқау істе белсенді жастарға жігер беріп, өз бизнес бастауларын жүзеге асыруына мүмкіндік беретініне сенімді. Жастардың өз кәсібін бастауға қаржысы бар, тек тыным таппай жұмыс істеу қажет, дейді ұйымдастырушылар. Жалпы шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Жеңімпаздар мен жиналғандар құрметіне өнерпаздар әннен шашу шашты. Алмат Хамит, Надежда Белова, Абзал Нүсіпов, Жетісу арнасы. Тарихты түгендеу саналы ұрпақ парызы. Кербұлақ ауданындағы Жоламан ауылында Сәмен Батыр Дөненұлының музейі ашылды. Жоңғар шапқыншылығы кезеңінде ел қорғаған тұлға. Аңырақай шайқасында жау жүректілігімен айрықша көзге түсіпті. Сүйегі Архарлы тауының етегінде жатыр. Игіске рухани жаңғыру бағдарламасы сеп. Бастамашысы қоғам қайраткері Алик Шпекбаев. Тағылымды шараға Алматы облысының әкімі Амандық Баталов пен бірқатар зиялы қауым өкілдері қатысты. Ұлы адамдар өз ескерткіштерін тұғырын өз орнатады, мүсінін болашақ соғады. Келешек ұрпақ үшін елін жерін қорғаған батырды ұлықтап, атына музей ашу игі іс. Бүгінгі мәдени шараға жиналғандар алдымен Батыр баба кесенесіне барып, Құран бағыштап зират етті. Бүгін міне ерекше күн, ұлы бабамыздың бейтіне келіп, Құран бағыштап тілек тілеп отырмыз. Осының барлығы біздің елбасымыздың, президентіміздің істеп атқан ісінің арқасында. Мына біздің Қазақстан мемлекетімізде осындай бағдарлама рухани жаңғыру деген. Бұрынғы тарихымызды, біздің жерімізді сақтап қалған батыр бабаларымызды, ақындарымызды, мәдени мұрамызды ұмытпай қазір мынау жас ұрпақтарға жеткізіп отырмыз. Оның біреуі міне Сәмен Батыр. Еңселі, қасиетті тарихи нысан ашылды деп айтуға болады. Енді мына жергілікті ауылдастар бәрі біледі, жолда салынды, мына жерде енді кесенесі де көтерілді, мұражайы да дегендей. Болашақта мына жерде бір жақсы бір рухани, мәдени бір кешені болады деп мен оған сенемін. Мен ойымша осы жерде, жақын жерде осы биыл бастаймыз, ендігі жылы бітіруге тырысамыз, бір мешетін қойсақ дегендей бір ой бар. Осы біздің бабаларға, батырларға мына жерде күнделікті Құран оқылса дегендей бағышталып, солардың енді аруақтары сіздерді бәрімізді қолдап жүрсін дегендей сондай оймен. Тарихи музей қоғам қайраткері Алик Жақтанбайұлы Шпекбаевтың бастамасымен 2020 жылы салынды. Нысан өңірдің тарихы мен қазақ халқының этнографиясы жайлы сыр шертеді. Мұражайда Сәмен батырдың түп нұсқасы жоқ, дегенмен өзге қазақ батырларының суреттері, күнделікті қолданған бұйымдары мен қару-жарақтары қойылған. Жалпы музей көлемі жағынан шағын болғанымен жәдігерлер қоймасының жастарға берер тәлім-тәрбиесі зор. Біз енді бұл кісінің Сәмен батыр деген атын ғана білеміз. Басқа тарихын білмейтінбіз. Кейіннен Нұрымбұтағы табылып, мына жерге келіп, бейіттің басына тас қойып, тарихын жазып, жазғалы бер, бүгісін тарихын біліп жатырмыз, музейге салып жатыр.
біз соған өте қуаныштымыз. Қазір біздің ауыл кішкентай бір ауылымыз еді, мақтанышымыз болады. Қазір мақтан көне қоймаймыз, мақтан көрсетті алатын музейіміз ашылып жатыр. Сондықтан өте қуаныштымыз, үрімбұтағы үйсіп өсіп өне берсін, еңбектері жансын. Мәдени шараға арқау болып отырған қазақ батырының бірі Аңырақай шайқасында асқан ерлігімен есімі еліне жауынгерлік ұран болған Сәмен Дәненұлы. Ол ру тайпа емес, бүкіл қазақ халқының ортақ жерін, елдігін, хандығын сақтап қалуда жан аямаған. Қазақ халқының тәуелсіздігі жолында асқан ерлік көрсеткен қолбасшы. Қазақтың түкпір-түкпірінде хандарға қарағанда билерге, батырларға орнатылған ескерткіш көтерілген кесені әлдеқайда көп. Бұл нені аңғартады? Бұл сол тарихтағы біздің ата-бабаларымыздың билер мен батырларды қастерлегені. Бүгінгі болып жатқан шара соның жалғасы. Елдана Сәрсенбаева, Жаслан Шымкенде, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Өз бастарын қауіпке тігеді, өзгенің өміріне араша түседі, бас үйуге лайықты. Азаматтық қорғау құрылымдары қызметкерлерін айтамын. Қарапайым тілмен айтсақ, құтқарушылар. Биыл ғана 9,5 мың адамды құтқарыпты. Аптада кәсіби мерекелермен ел президенті өзі құттықтады. Әрбіріне зор денсаулық, мол табыс тіледі. Салада 30 мыңға жуық азамат бар. Еңбектері ерлікке пара бар. Жылына 60 мыңнан аса шақыртуға шығады. Отпен, сумен, табиғи апаттармен арпалысады. 10 мыңға жуық адамды төтенше жағдайлардан алып шығады. Талдықорғанда тағы бір мурал пайда болды. Жаңа шағын аудандағы тұрғын үйдің қасбетіне салынған бейне құтқарушылар қызметіне арналған. Жанын қатерге тігіп жалын ортасынан кішкене қызды арашалап шыққандағы көрініс. Қиында күрделі қызметті сөзбен айтпай-ақ, сурет сөйлетіп тұрғандай. Батылдық, қайсарлық, табандылық. Мына суретке қарап құтқарушылар қызметінің аса жауапты екенін аңғаруға болады. Олар өзгенің өмірі үшін өзінің бас амандығын қатерге тігеді. Құтқарушы қызметкерлер бүгінде ұлы даланың сенімді қорғаны. Отан деп оның халқы деп отқа түсуден аянбайтын оғландар. Күн түндемей көкте де жерде де көптің амандығын күзетіп жүргендер саны өңірде мыңнан асады. Кәсіби мерекелерінде бір қатарының көп жылдық еңбегі бағаланып, төтенше жағдай министрлігінің құтқарушы төс белгісімен марапатталды. Адамдарды құтқару мамандығы бір алғыс білдіретін жұмыс болғандықтан, екіншіден ер баланың жанандай мінезіне, ер болып қалыптасуына, адам болып қалыптасуына бір жақсы маман болғандықтан осыған маған бағыт берді атаны. Адам болғандықтан енді қорқыныш болады, енді ол қорқыныш болған дұрыс негізі. Бірақ біз соған осы жаттығу кезінде жұмыс барысында соған үйретілдік. Төлмерекелерінде құтқарушылар қатары тағы толықты. 15-7 сулық жас қызметке ресми түрде кірісіп, салтанатты ант қабылдады. Тәуліктің қай уақыты болмасын, елдің амандығы, табиғаттың бүтіндігі жолында қызметті қалтқысыз атқаруға ант берді. 8-ші сыныптан бері армандаймын. Мен туыстарым, барлықтары осындай органда жұмыс істейді. Қиын емес. Кез келген мамандықты сүйіп істесең, оны ары қарай алып кетесің, сүйіп істейсің. Ол біздің міндет себебі. Салтанатты жиын соңы әдемі мерекелік кешке ұласты. Ел тыныштығын күзеткен ержүрек жандарға өнерпаздар өз өнерлерін паш етті. Рухты асқақтатар әндер шырқап, көңіл көтерер билер биленді. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жақсы істер тізбегі үзілмегей. Қапшағайда оңалту орталығы ашылды. Мүмкіндігі шектеулі балалардың қимыл қозғалысын дамытуға арналған орын. Жақсылық деп аталады. Басты ем жолы иппотерапия. Қазақша жылқы терапиясы. Шетелде 19-шы ғасырдың соңынан мойындалып, ресми кең тараған медициналық тәсіл. Бір ақыштың өзінде бүгінде 600-ден астам сауықтыру орны бар. Әлем бойынша тұңғыш иппотерапистер қауымдастығы да осы елде құрылған. Қазақта атқа отыру адам ағзасына шипалы екендігін бұрыннан біледі, айтпай-ақ қолданып жүреді. Жалпы атқа қонып, жай желіп өткенде бұлшық еттерде 110 түрлі тербеліс туатындығын ғалымдар әлдеқашан дәлелдеген. Жақсылықты ашып, жақсылық жасауды көздегендерде осыны ескеріпті. Атқа міну, атпен жүру бұл тірек қимыл аппараты аутизм және сал ауруынан емдеп оңалтатын тәсіл. Иппотерапия деп аталады. Адамның жылқымен байланысы оның ағзасына оң әсер етеді.
Себебі бір минут ішінде адам жүйке жүйесіне 100-ден аса импульс беріледі екен. Сонда яғы атпен жүру кезінде барлық негізгі бұлшығы топтары жұмыс дейді. Орталық қызметкерлерінің айтуынша мұндай нәтижеге тек иппотерапия арқылығана жетуге болады. Жалпы емдеу кезінде қамбар ата төлі балаға психоэмоционалды пайдасын тегізет, күйзеліспен қорқынышты женгуге көмектеседі. Бұл иппотерапия ашу біздің арман деп келатқан арманымыз болған негізі. Осы ата-аналардың арманы болған біздің балаларға иппотерапия ашылса екен деген. Бұл өте әсерлі, балаларға өте әсерлі жоба ғой. Сондықтан осы терапияны ашып, атсалысып, әйтеуір аштық бүгін. Қазіргі таңда 4 атымыз бар. Сол 4 атпен пока бізде 18 баланы қамдамасыз етіп отырмыз. 300-ге жуық балалар бар ғой негізі. Мүмкіндігі шектеулі балалар. Солар бәрін қамтамасыз етсек па деген жоспарымыз бар. Ашылу салтанатына облыстық мәслихат депутаттары Елдос Үшкемпіров пен Бағдәулет Үстенов қатысып, тілектерін білдірді. Шара қонақтары мен балаларға ойын-сауық бағдарламасы ұйымдастырылды. Артынша емдік терапияның қалай өтетіні көрсетілді. Самға мүгедектер орталығына рахмет. Сонымен бірлесе отырып, бүгін міне кәсіпкерлерімізбен бірлесе отырып, облыс қала Қапшағай қаласының әкімшілігімен бірлесе отырып, үлкен бір орталық ашылып отыр. Бұл жаңағы мынау жас балаларымызға, біздің бүлдіршіндерімізге мынау денсаулығына байланысты соларға бір орталық ашып беріп, мынау енді соған ертең осы жастарымыз осы жазылып кетіп, денсаулығы мықты болып, қазағымыздың, еліміздің бір абыройлы азаматы мен азаматшалар болса, біз қуанамыз, еліміз қуанады. Жергілікті атқарушы орган өкілдерінің айтуынша, орталықтың ашылуы кейбір шаһар тұрғындары үшін әлеуметтік жағынан өлшеусіз көмек. Өйткені Қапшағай қаласында 1,500-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан бар, оның 247-сі 16 жасқа дейінгі балалар. Алмат Хамид, Адайла Жаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Балалар сау болсын. Өркениет заманы, ғаламтор кеңістігі шексіз, жас ұрпақ игілікті де, кесапатты да содан табады. Сақ болыңыздар, кальмар ойыны деген сериал дүрілдеп тұр. 34 тілге аударылып, 37 тілде субтитр берілген, 111 миллион адам көріп үлгеріпті. Балалар психикасына кері әсері зор. Білім министрлігі тарапынан да ескерту жасалды. Ата-аналар да, педагогтар да мән берулері тиіс. Жалпы биылдан бастап білім беру ұйымдарында жаһандық құзыреттілік курсы енгізіліп жатыр. Мақсат балалардың сыни ойлауын, эмоционалды интеллектісін дамыту, ақпаратты ажырата білуге үйрету. Десе де жаман айтпай жақсы жоқ. Корей режиссерлерінің шеберлігі жыл санап артып барады. АқШ, Британия секілді елдердің өздері сериал түсіру жағынан шендесе алмай қалады. Паразитпен елді бір таңғалдырған шығыс киногерлері биыл көрерменге кальмар ойындарын ұсынды. Бұл сериал бір айда 111 миллион адам көріп, Netflix рейтингінде ең көп қаралым жинады. Қазіргі таңда адамдар ақша үшін даже туыстарын өлтіруге дайын да. И вот соны көрсеткен, прямой мағынада көрсеткені. Көруге кеңес берем. Өте жақсы фильм. Менің көңілімнен шықты. Екі қабат әйел жерге көруге болмайтын шығар. Слабонервный дейді ғой, сондай кісілерге көруге болмайды. Қандай тәрбие береді ол? Яғни ақшаға қынықпау керек. Және де, яғни сол адамдар бір-біріне адамгершілікті үйренеді. Кальмар ойыны веб-сериал. Барлық сюжет қызыл-жасыл түрме ішінде түсірілді. Ақшадан қысылған 456 адам жоқшылықтан құтылу үшін бәске басын тікті. Арман болған 38 миллион долларды алу үшін қарапайым ойын шарттарын орындап жеңу керек. Прошу, нет. Бұл сериалдың бергі беті ғана. Қорқыныштысы, әр айналым сайын жеңілген адам өлім жазасына кесіледі. Ойынды ұйымдастырушылар өз қолдарымен жазалайды. Сериал Қазақстанда да көп көрілді. Мұндағы ойындардың жеңілдігі, балаға бейімдігі, сондай бастауыш сыныптарының оқушылары қайталай бастапты. Жеңілгенді жазалайтын әдет қалыптастырып жатыр. Сол негативті фокус агрессия ретінде шығады.
Арене агрессия был хатта фокус болгандықтан, ол аффекті күйде шығу мүмкін. Мысалы, тура осы тәжірибесін бала мектепке келген кезде, тура сондай состояние болып кету мүмкін, ой, күй болып кету мүмкін, бір балалар оған жабылып жатыр, ол өзінің өмірін сақтап қалу керек деп ойлайды да, тура сол фокусты жанағасы күйін қайтадан қайталауы мүмкін, өте қатты соққы жасауы мүмкін деген сияқты, тек қана өзінің жеке басын алып қашу деген сияқты, бір жауапкершіліктерін төмендетуге де алып келетін сияқты, сондай бір ой туындатып отыр. Маман сөзімен келіспеске амал жоқ, өйткені Америка, Германия, Британияда ойынға елірген жастардың адам өлтіргенін жиі естейміз. Тек биылғана көрші федерациядағы Қазан, Пермь қалаларында жасөспірімдер мектепте мылтық атты. Қазанда 8-ші кластың 7 оқушысы 2 мұғалімі қаза тапты. Интернет жауынгерлерінде қап-қара болып киініп алған Галиев деген 19 жастағы қылмыскер өзін Құдайға, балаларды биомусорға теңеп, қоқысты жоюға шығыпты. Қантөгісі көп, өзгенің тағдырына әміріңді жүргізуді үйрететін ойындар адам, әсіресе бала санасына осылай әсер етеді. Қазір енді соңғы жаңалықтарды қарап жатсаңыз, бүкіл әлемде, жаңағындай ақш, Америка құрама штаттарында, сосын кейін Ресейде мектептерде атыстар болып жатыр, терактар болып жатыр. Мен ойлаймын, солардың алдын ала тоқтату үшін біз балаларымыз осындай кино және компьютерлік ойындарды тоқтату керек. Енді бала дегенмен тоқтамайды, бірақ қолдан келгенше солардың жаңа уақыттарын азайту керек. Жеңіл ақша іздегендердің тағдырын сипаттайтын түрлі фильм түсіруге әсіресе ақш режиссерлері дәнігіп келді. Ликвидатор, Тірі қалу ойыны секілді ондаған фильм ұсынды. Тек бұл трейлерлер ұзаққа созылып, миға тамшылап сіңетін корейлік сериал секілді шу туғызған жоқ. Испания, Ресей сынды елдердің билігі ата-аналарға балаңыз бұл сериалдарды көрмесін деп ескерту жіберіп жатыр. Ал бізде елеңдеу төменнен басталады. Талғат Ақсақалов секілді ата-аналардың, психологтардың қаққан дабылы үкімет құлағына жетсе деп тілейік. Аялым Сансызбаева, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Талдықорған. Тағы айтарым тағы бар дейме мұндайда, электронды темекіге әуес балаларда көбейіп келеді. Өтірік темекі деп салғырттық танытып, сан соғып қалып жүрмеңіздер. Сорақылығы вейп соратындар 13-15 жас аралығындағы жасөспірімдер. Соңғы жылдарда қатары 3 есеге көбейіпті. Басым бөлігі қыздар. Аружан жарты жылдан бері бір реттік қолданылатын электронды темекіні онлайн дүкенде сатып жүр. Оған арнайы рұқсаттамасы бар. ПАФ деп аталатын темекіні Қытайдан тапсырыспен алдыртады. Ол кем дегенде 2-3 рет шегуге жетеді. Аружан айына 600-ге жуық ПАФ сатады екен. Құны 2000 мен 5000 теңге арасында. Ну да, реклама сейчас на них большая. Қазір ПАФ ТикТокта әлеуметтік желіде өте танымал, сондықтан жасөспірімдер арасында сұранысқа ие. Біз тек 21 жастан асқан жастарға сатамыз. Я, оқушылар да көп сұрайды. Бірақ жеке куәлігін көріп барып қана көз жеткізіп сатамыз. Қазір мектеп оқушылары мен жасөспірімдер арасында танымал болған ПАФ-ты кез келген азық-түлік дүкенінен де сатып алуға болады. Оны оттықпен тұтатудың, қуаттағышқа қосудың қажеті жоқ көрінеді. Есть, которые без никотина есть. Көбіне бұны темекіні қойғысы кеп жүрген адамдар шегеді. Бұның никотинсіз әртүрлі даммен таңдауға болады. Пульмонолог маманның айтуынша, адамдардың темекіні қоюына ерік жігерінен басқа ештеңе көмектеспейді. Темекінің қандай түрін шеккен адам болмасын, оның өкпесі таза болмайды. Құдды өмір бақи, шахтыда жұмыс деп, көмірмен демалған шахтердің өкпесіндей қап-қара болады дейді. Осыдан кейін батпандап кіретін темекінің зияны жас организмді қалай улайтынын елестете беріңіз. Электронды шылымның құрамында глицерин және де пропилинда гликол деген зат болады. Олар, мысалы, қызбаған күйінде ешқандай зияны болмайды. Глицерин, мысалы, қызған күйінде акролинге дейін тарайды. Акролин дегеніміз ол осы шаруашылықта қолданылады, мысалы. Жәндіктерді уландыруға, шөптерді, арам шөптерді уландыруға қолданып отыратын заттар. Соған дейін ыдырай алады. Ал пропилинда гликол ол пропилин оксидқа дейін ыдырайды. Ол өз кезегінде канцерогенді зат болады. Канцерогенді деген сол міндетті түрде обыр ауруына келеді электронды сигареттан. Дәрігердің айтуынша, электронды темекі маркетингтің ең тиімді тәсілі. Ол адамның қанығу процесін толық өтемейді. Сондықтан адам бірдеңе жетіспей тұрғандай қолына қайта-қайта темекісін алуға мәжбүр болады. Бұның соңы өкпенің қатерлі дертіне әкеледі.
Егер хобл деген ауруын естесеңіз, бұл яғни осы темекіден пайда болған ауру деп санауға болады. Өкпенің ауруы. Егер статистика жүгінетін болса, қазіргі таңда үшінші орын алады. Өлім жетім санынан үшінші орын алады. Осы жыл сайын 140 мың науқас хоблдан қайтыс болады. Хобл. Хронический обструктивный болезнь легких, қазақша өкпен созылмалы обструктивті аурулар деп аталады. Бір реттік және электронды темекінің елімізге келгеніне көп болған жоқ, десе де сұранысқа ие. Жасөспірімдер мен мектеп оқушыларының қызығушылығы зор, оның үстіне қол жетімді. Әлеуметтік желіде бәсін арттырып тұр, ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы электронды сигареттің барлық түрін темекі өнімдерімен теңестіру керектігін айтып дабыл қағып жатыр. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мақтыбай, Нұр Сұлтан. Актерлеріміз жарады. Бекен Римова атындағы Алматы облыстық драма театрының ұжымы Қарағандыдан жүлделі оралды. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған фестивальде үздік танылды. Қазылар алқасының назарына Мұхтар Әуезовтің «Қорғансыздың күні» туындысын сахналаған болатын. Қарағандыда Әшірбек Сығай атындағы «Сыншын болсын» атты республикалық байқауы биыл алғаш рет ұйымдастырылған. Онда еліміздің 15 театрының ұжымы өнер көрсеткен. Үздік деп танылған спектакльдер қарағандылықтар назарына ұсынылды. Бірі жетісулық өнерпаздар қойған «Қорғансыздың күні» қойылымы. Жақып қайтыс болды. Қойшы, неден? Сүзектен. Өзгеше дизайн, сахна безендірілуі көпшіліктің көңілінен шыққан. Нәтижесінде қойылым театр фестивалінің үздік сценография номинациясын жеңіп алды. Ел аузында жүрген Фархат Молдағали деген жас режиссер бар. Сол режиссермен келісім шартқа отырып, қорғансыз күн арнайы қойдырдық. Театрлардың өздерінің таңғалып отқандар, сіздер спектакльдеріңіз бір сағат бойы тоқтамай қар жауып тұрғаны бұның. Қалай істедіңіздер бұны? Не деген бітпейтін мынау қар, не деген керемет инсценировкасы, инсценировкадан бөлік актерлардың ойнау шеберлігі басымда болып тұрды. Біздің ұжым жалпы талқылаудан кейін бүкіл 15 театрдың өкілдері қол соғып, сөйтіп шығарып салуы, менің ойымша бұл Бекен Римова театрының ұжымының көркемдік деңгейі өте жоғары көрсетілген жұмысы ретінде дәлелі деп есептейміз. Бұл шығарма неге актуалды деп есептейтін болсақ, бүгінгі таңда біздің өзіміздің қыз балаларымызды қорғай алмайтындығымыз, көптен бері зорлық-зомбылықтардың орын алуы, менің ойымша бұл тақырыпты қозғау керек деген бір ойымен осы қойылымды қойдық. Қорғансыздың күні қойылымының басты рөлін жас актер Амина Ержанова сомдады. Айтуынша қойылымды өнер ұжымы жоғары деңгейде сахналаған. Біздің көптеген әртістеріміз бар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Алмахан апамен бір рөл, бір сахнада, бір спектакльде өнер көрсету, ол мен үшін үлкен құрмет. Көптеген халық келіп, көптеген актерлар келіп, режиссерлар келіп, өздерінің ықылас ниеттерін білдіріп, бізді құрметтеп, суретке түсіп, жақсылап құрметтеп шығарып салғандары бізге үлкен ыстық лебіз, үлкен мотивация болды. Жалпы Жетісу жерінде бұл қойылымның тұсауы маусым айында кесілді. Бүгінге дейін біршама театртанушының жоғары бағасын алып үлгерген. Режиссер қойылымның атмосферасын беруде өте үлкен шеберлік танытыпты. Сахнадағы жауып жатқан қар жас Ғазизаның көңілімен үндесіп жатқандай әсер етеді. Оқиға трагедияға ұласқанда әп-сәтте түтек боранға айналатыны, өз ретімен түсірілген жарық, қазақтың тіршілігін жазбай беретін домбыра үні, қобыздың бірде сызылған, бірде күңіреніп зарланған даусымен музыкалық көркемдеу қойылым оқиғасына тамаша эстетика бере алады дей аламыз. Қорыта сөйлесек, «Қорғансыздың күні» бүгінде өте актуалды шығарма. Режиссер Молдағали бас аяғы жинақы, көрерменге ой салатын қойылымды кестелеп, бұл жолы да сағымызды сындырмай, көпшіліктің ыстығы классына бөленді. Ал талдықорғандық театр ұжымы өз кезегінде өзінің шығармашылық мүмкіндіктерін аяп қалған жоқ. Жалпы жыл басынан өнер ордасы көрермендеріне екі премьера ұсынған. Бірі осы «Қорғансыздың күні» болса, екіншісі «Шоқан» спектаклі. Қазірде театр жаңа маусымға қызу дайындық үстінде. Көрерменге ұсынатын үш премьерамыз дайын тұр.
Бұл ең әуелі Мәскеуден режиссер шақыртылды. Ол Мольердің «Еріксіз емші» фарс комедиясын дайындап қойды. Одан кейін Иран Ғайыптың «Жамбылдың қызыл жолбарысы» «Аманат» деген спектакль бар. Осы жергілікті драматург Серік Әбекенұлының алғашқы туындыларының бірі. Әмина Құдайберген, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Көш жүре түзеледі. Жетісу футбол клубы Қазақстан премьер-лигасын сәтсіз аяқтады. Жаттықтырушылар да жанкүйер атаулы да тәжірибе жинақтады деп жұбанып отыр. Солай-солай, бұл Жетісу футбол клубының құрамы 70%-ға жаңарды. 15-і таза талдықорғандық. Ойыншылар да жаттықтырушы да жас, тәжірибе аз. Легионерлерді азайту президент тапсырмасы. Бұл футбол, волейбол, регби сынды спортты қаржыландыру шектелді, тариф шегеленді. Шетелдіктерді шақырту тоқтады. Есесіне бұл шешім өз футболшыларымыздың мүмкіндіктерін дамытуға жол ашты. Нәтижесі де көп күттірмес деген үміт бар. Бұған дейін Жетісу командасы шетелдік легионерлер мен қазақстандық жалдамалы ойыншылардың көмегіне сүйеніп келді. Ол өз кезегінде жергілікті жас футболшылардың дамуын тежеді. Мұндай олқылықтың орнын толтыру мақсатында клуб басшылығы бірнеше жылдық жоба бекітті. Басты мақсаты өңірлік аяқ допшыларға жағдай жасап, шеберлігін шыңдау, тәжірибе жинауға мүмкіндік беру. Бізде алдыңғы жылдары асаным легионерлер ойнағанда и сырттан келген футболшылар болған. Бір мезетте енді бюджет қысқарды, да, жана басқа да мәселелер болды, и легионерлердің бәрі кетіп қалды. Қарап отырсаңыз, легионерлер болмаса бізде өзімізде футболшылар жоқ екен, да. Біз соны қарап пайдалана отырып, енді өзіміздің жас балаларды солардың орнын алып келмесек, фундаментін ақырын-ақырын қаламасақ, бұл ешқашан біздің футбол жоғарыға көтерілмейді. Биылғы Жетісу командасының құрамында 24 ойыншы ойнайды. Оның 15-і Алматы облысының тумасы. Барлығының жасы 19-23 аралығында. Олар жаз бойы премьер-лига сынында мол тәжірибе жинағандарын айтады. Тіпті Айбар Жақсылықов пен Нұрбол Нұрберген Қазақстан ұлттық құрамасына шақырту алған. Ел біріншілігі басталғанда Жетісу құрамындағы футболшылардың көбі премьер-лигада ойнап көрмеген жастар болатын. Қазір олардың деңгейі анағұрлым өсті. 6 футболшымыз еліміздің басқа да кәсіпқой клубтарына шақырту алды. Өзім осы Талдықорғанда туып өскем. Маған бөтен клуб емес, өзі туған жерінің клубы. Өте қуаныштымын, өте мақтанам осы Жетісу клубында ойнағанымды. Бірінші сезон болғаннан кейін кішкене тәжірибе жетпеді, кішкене ойнамай қалдық кейбір ойындарда. Бірақ 2-3 жылда өз тәжірибесін көтеріп, өз ойынымызды көрсетеміз деп ойлаймын. Клуб басшылығы Алматы облысында футболды дамытуды мықтап қолға алған. Олар Жетісу командасын жергілікті ойыншылармен күшейтіп қана қоймай, мықты резерв дайындауды көздеп отыр. Мәселен, Жетісу клубы Жетісу балалар футбол орталығымен бірлесіп жаңа бағдарлама әзірледі. Оның аясында өңірде футбол филиалдарының тұтас желісі ашылады. Ол келер жылы жүзеге аспақ. Кәсіби футбол сабақтарына 400-ден астам ауыл балаларын тарту жоспарлануда. Осылайша футбол орталығының селекциялық әлеуеті артады. Жоспарымыз бойынша осы жерден бір академия ашсақ па деп отырмын. Жетісу футбол клубының үлкен академиясын, чтобы мына ертең алған облыстағы балаларды, арасындағы дарынды балаларды осы жерге әкеліп, оқытып, үйретіп, осы Жетісу клубына келешекте Алматы облысының намысын қорғайтын қылайын деп отырмын. Бұған енді кішкене жанкүйерлерге түсіністікпен қарағанын қалаймын, потому что бұған уақыт керек. Жетісу клубының жетекшілері жергілікті футболшылардың деңгейі өсіп келе жатқандығын айтады. 2 жылда Алматы облысында жанкүйерлерін жеңісімен жиі қуантатын аяқ доп шеберлері шығарына кәміл сенеді. Ләйім солай болғай. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағы аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.